Болады Русланда. Өте мықты боксшы, ешқашан қайтпайтын боксшы, тіпті өзі сұхбатында нағыз ерлікпен мойындайды. Бапкер алғаш мені көргенде ешқандай талантың жоқ деген болады, бірақ тынбай еңбектенудің арқасында бапкеріме еңбекқор екенімді дәлелдедім дейді. 2008 жылы Қазақстан атынан Бейжің олимпиадасында нөмір көрсетті бұл. Бас төреші Серікжан Ешмағамбетов. Сонымен Серікжан Ешмағамбетов бас төреші, құрметті көрермендер. Қолға шеберін таныстырайық. Сарбаздың ресми салмағы 115.4 келі. Ауыр салмақтағы боксшы, Ұлыбритания чемпионы, WBC әлем чемпионаты атағына үміткер болған 2004 жылы атақты Майк Тайсонды тізе бүктірген. Оның рекорды 79 жекпе-жек, 53 жеңістің 40 нокаутпен 26 жеңіліс. Қарсы алыңыздар Ұлыбританиядан келген тәжірибелі боксшы Дэниел Уильямс. Ал енді назарларыңызда қызыл бұрыштағы боксшы, ресми салмағы 100 келі 100 грамм, 5 жекпе-жек өткізіп, 5-еуінде де нокаутпен жеңіске жеткен олимпиада 2018 ойындарынан қатысушы, кәсіби алаңда жеңіліс көрмеген қазақстанды Руслан Мырзатайев! Ну, вы слышите по реакции болельщиков, что я не зря говорил, что любимец алматинской публики Руслан Мырзатайев. Daniel, Руслан, fight honestly. This is the main commands. Good fight. Good luck. Восьмираундовый бой нас ожидает и начало. Сонымен басталды, құрметті көрермендер. Дэнни Уильямс және Руслан Мырзатайев. Дэнни Уильямстың атағынан атыр көті, құрметті көрермендер. Ұлыбританиялық боксшы, былайша айтқанда кәдімгі Бернард Хопкинс сияқты 50-ге дейін бокс төсеуге мүмкіндігі бар боксшы десек қателеспейміз. Соңғы 5 кездесуін жеңіске жеткен, яғни жақында 46 жасқа келетін боксшы, алысқа бармаған күннің өзінде Бобан Филиппович, Йожеф Корманы, Мартин Стенский, Удольф Балаш және Павел Сиска сияқты соңғы 5 қарсыласын қапы қалдырды. Ал Руслан Мырзатайев бірден іске кіріскен секілді, қазір бұрышқа тақап алды. Дэнни Уильямстың атақ шатағына қарамай жақсы шабуылға көшкен жағдайы бар. Енді Русланның өздеріңіз жақсы білесіздер, өткен жылы Павел Кроленкомен өткізген кездесу есепке алынбады, бокс-рек рейтингіне енген жоқ. Бірақ соған қарамастан біздің боксшы өзінің әуесқой бокстағы, содан кейін WSB, яғни бүкіл әлемдік бокс сериясындағы спортта карьерасын аяқтағаннан кейін міне осы кәсіпқой боксқа ауысып отыр және алғашқы қарсыластарының бәрін қапы қалдырды. Жалпы осы жігер үшін жақсы көреді біздің жанкүйерлер. Ал Дэнни Уильямс қазір тек қана қорғаныста жүр. Руслан Мырзатайев қандай қарсыласым болса да мен сыйлаймын деген болатын, кезінде Майк Тайсонды тізерлеткен бұл боксшы өзінің сол кездесуде жол болған анық мойындай. Жалпы маған осы Дэнни Уильямстың сұхбаттары қатты ұнады. Осы репортажға дайындық барысында ол тіпті 2004 жылы Майк Тайсонды жеңген кезде, егер ертерек жолыққан болса Майк Тайсонға, мен оның бір соққысынан қалмайтын едім деп ашық мойындаған екен.
Майк Тайсон соқылар күрсіз секілді миңді шайқап жібереді. Соққыс дегеннен кейін біраз уақыт өзің-өзің келелмей жүресің деген екен. Бірақ сол жерде анығын айтайық. Дэнни Уильямспен кездесудің бірінші раундында Майк Тайсон өте жоғары қарқынмен бастады да, бірақ бірінші раундтың соңына қарай аяғынан жарақат алып қалды. Сөйтіп бар мүмкіндігін паш ете алған жоқ. Яғни Дэнни Уильямс қарсыласының сол бір әлсіздігін пайдаланып кетті десек болады. Бұдан бөлек бұл азамат WBC тұжымы бойынша әлем чемпион атағына да таласты, өздеріңіз жақсы білесіздер. Сол кездегі әлем чемпионы Виталий Кличкомен жолықты. Тіпті біздің Мұхтархан Ділдәбекті 2000 жылғы Сидней олимпиадасының финалында ұтқан Одли Харрисонды жеңіп айды аспанға шығарды десек болады. Ешкім ол жекпе-жекте Одли Харрисон жеңіледі деп ойламаған еді. Одан бөлек Олег Маскаевпен кездескені бар. Яғни былайша айтқанда әлемнің төрт түкпірін, төрт тарапын аралап жүріп өзінің шеберлігін көрсете білген боксшы десек қателеспейміз Дэнни Уильямсты. Қазір естіген боларсыздар? Саспасай, спокойно, хитрый, умный, руки на месте. Алыстан шабулда дегенді көбірек айтып жатыр қазір Русланға. Руслан бірінші раундты көзінде солай шабулдады, көрдіңіздер ме? Бірақ Дэнни Уильямстың қорғанысы мықты екенін байқауға болады. Руслан қалай қанша соққы жұмсаса да міне жауып үлгерді, бірақ осы бір тұста құлақ шекеден жақсы соққы өткенін де көріп отырмыз. Дегенмен бірінші раунд қалай дегенде де біздің боксшының басымдығымен аяқталғаны күмәнсіз. Енді екінші раундта Дэнни Уильямс шабуылға шығар ма екен? Күтейік. Иә, ептеп тіріле бастаған секілді көрінді Дэнни Уильямс. Иә, қазір бүйірі ашық қалғанын Руслан жақсы байқады. Дереу сол тұсқа соққы жұмсап үлгерді. Уильямс бір сәтін күтіп жүрген секілді көрінеді. Асықпайды, қазір қарсыласының қолын байлауға тырысып жатыр. Иә, тамаша айналдырған соққы өтті қазір Русланның. Жоқ, бұл әшейін кәдімгі бір қақпан секілді көрініп тұр, көрдіңіздер ме? Кәдімгі иығымен және қолының сыртымен қорғанып тұрып, лаж келген сәтте Уильямс ыңғай келген сәтте міне көрдіңіздер, иықпен қорғанып, иықпен бастың арасын мойынды тұтастырып алған. Мұндай сәтте тура соққа тигізу қиында, ол қазір міне шүйдесіне тиген соққа Сержан Ешмамбет бірден ескерту жасады Мырсатаевқа. Міне осылай ақырындап тінтіп жүріп, түртіп жүріп шаршату керек. Тағы тамаша соққы кетті қазір. Тамаша апперкот кетті. Ал енді Дэнни Уильямс қарсы шабуылға көшті. Бұғып тұра бергім болмасын, ол да түсінген секілді. Қазір ашық айқасқа кетті екі боксшыда. Қайтадан бұрышқа тақады Руслан Мырсатаев. Ардагер боксшының алпысын қуралады ма? Иә, бұл жерде Руслан клинчқа бара ма деп еді, керісінше қарсыласы бар. Соған қарағанда Мырсатаевтың соққылары ауырлау тиіп жатқан секілді. Тағы да бұрышқа тақады, ал бұл жерде тек қана соққы қабылдап тұр. Енді Руслан қарсыласын еңсе көтертпей ұрып жатыр, бірақ қазір тіпті екі боксшы төрешінің айтқанына көнетін емес. Сержан Ешмағамбетов тартпа дейді, яғни қолды байлама дейді. Дегенмен Русланның көзіне де қарсыласы соққысы қатты деген секілді. Қазір қараңыздар, бүйірден қатты тұрды Уильямс. Керісінше дәл сондай соққыны Руслан қарсыласқа жіберіп кірді. Ендіше екеуіне де ауыр соққылар тиіп жатыр. Руслан тамаша сытылды қазір апперкотынан.
дұрыс бет ашқалған сәтте бұйырды жақсы көздеу керек. Екінші раундтың тәмамдалар тұсы. Жанымыз шүберікке түйіп кеттік қой тіпті. Бұйырден жақсы ұрды. Бұл енді қарсыласыз шаршатуға тамаша қалған енді. Ай-ай-ай. Уақыт жетпей қалған секілді көрінеді Русланға құрметті көрермендер. Разбивает оборону соперника Руслан Мырсатаев. На 12 лет старше Дэниел Уильямс и на 15 килограммов тяжелее Мырсатаева. Но нашему файтеру не привыкать. Вот в проекте WSB он тоже очень часто боксировал с соперниками, заметно превосходящими его в рост. Очень много Уильямс пропустил, но стоит пока скалой 46-летний боксер из Великобритании. Так, третий раунд. Сразу прижимает канатом Уильямса Мырсатаев. Ну, выпустил. Надо было там, конечно, решать. Но вновь в угол прижимается Дэниел. Мырсатаев, безусловно, чувствует себя хозяином положения. Старается разнообразно атаковать. И в корпус, и в голову переводит удары. Ну и можно и нужно совершать. Но очень крепко стоит на ногах Дэниел Уильямс. Казалось бы, напропускал уже огромное количество ударов. Не падает. Соперники в ближнем бою. Мырсатаев, конечно, хозяин, но вот несколько раз он позволял себе бить по затылку, потому что Уильямс низко опускает голову, но замечание получил Мырсатаев от Сурджана Ишмагамбетова, рефери в ринге. Очень хочет досрочно завершить этот бой казахстанский файтер, да, и наконец-то вот этот, казалось бы, вековой дуб Дэниел Уильямс упал на канвас ринга. Нокдаун первый зафиксирован. Руслан полон решимости досрочно завершить бой. Уильямс, конечно, потрясен. Он не отошел еще от этого нокдауна. Просто пытается укрыться от ударов, пропускает один за другим. Ну вот, хватит ли времени в этом раунде? Нет, завершен раунд. И пока технического нокаута мы не увидели. Құдайшылығын айтайық дейік, құрметті көрермендер, Дэни Уильямсты шамаға қалған жоқ. Жаңа бір кішкене езу тартып, өзінің ситуациясына кішкене күлген секілді көріп еді. Қазір күлетінде шамасы қалмағанын көріп отырмыз. Енді шында да 4 раундта
ортаға шыға алама дегенде бір ой келеді. Қазір бапкерлер кеңесіп жатыр. Егер біздің тиімшіміз алдамаса, Бенни Уильямс ұзаққа бармауға тиіс. Қатты шаршағанын көріп отыр. Қалай дегенде ардагер боксшы ғой. Иә, қазір ол кәсіпқой бокс әлемінде жорнимен саналады, бірақ дегенмен бүгін өзінен теке өрінді қарсыласына бәрібір түксіте алмайды секілді. Дегенмен бір екі рет Русланның қабырғасына соққылар өтіп кетті. Қараңыздар, бұрышқа тығылып алып түк ештеңе істей алмай тұрған сәті. Бұл сәтте тіпті көрермендерінде ту күлгенін көрдік. Ал көрейік енді. Иә, Тайсында өздеріңіз жақсы білесіздер. Қартайған сәтінде осылай шаршағанда құрсүлдес жүрген болатын. Тура біздің қазір көз алдымызда өтіп жатыр. Жекпе-жек ара тұра ғана бір соққы жұмсайды. Ал міне теңсе, тамаша теңсетті. Енді ары қарай құрып жеп қою керек, былайша айтқанда асап жеп қою керек. Қарсыласы мүмкіндік беріп тұрған сәтте тұралмайтын шығар. Жоқ, қиын бәрібір. Тіпті ауызда қанап кеткен секілді боксшының. Тұруы тұрды. Жоқ, мұрны қанаған екен. Жоқ, ары қарай жалғастыра алмайды. Болды. Шамасы жоқ. Сержан Ешмағыз өте дұрыс шешім қабылдады деп ойлаймын. Қараңыздар, жүрістің өзі ауыр. Ұлыбританиялық боксшы. Иә, уақыт деген бәрібір дегенін істейді. Бұл жерде Руслан Мырзатаев бірінші раундтан бастап төпеледі, сол қарқыннан соңына дейін таңған жоқ. Ендеше Мырзатаевтың бұл жеңісі күмәнсіз, тамаша жеңіс болды дей аламыз, құрметті көрермендер. Бапкерлер құрамы да толықтай разы. Ал менің ойымша осы үшінші раунд біткеннен кейін ақ Уильямсты ортаға орамал тастап арашалап қалуға болар еді. Секунданттар нені күткенін түсінбейміз әрине. Қараңыздар, орнынан тұруға шамасы жоқ ұлыбританиялық боксшының. Олег Маскаев пен Виталий Кличкомен, сондай ақ Майк Тайсонмен өткен күндердің бәрі артта қалды әрине. Ол уақытты қайтып оралта алмайсың, бірақ Уильямс өзі, құрметті көрермендер, мен көбінше соңғы басқа мықты боксшыларға қарсыласы табылмай қалған кезде көбірек рингке шығып жүріп сөйтіп өзімнің білігімді жоғалтып алды деп ойындаған екен. Бүгін соған тағы бір куә болып отырмыз. Да, можно только посочувствовать Даниэлу Уильямсу. В четвертом раунде он был в роли боксерской груши. Массу ударов нанес Руслан Мырзатаев, и нокаута просто оставалось дождаться. Он мог быть еще и в концовке третьего раунда, но в четвертом не стало откладывать дело в долгий ящик. Любимец алматинской публики Руслан Мырзатаев. И шестая победа на профи-ринге. Хороший рекорд. Можно говорить, конечно, что с сильными соперниками Мырзатаев еще не встречался, но каждому нужно относиться уважительно и в ринге. Техникалық нокаутпен жеңіске жеткен Руслан Мырзатаев! Поздравляем с победой и анонсируем, что в 21:30 к прямому эфиру подключится аудитория национального телеканала «Казахстан». Руслан Мырзатаев осымен. Тұра тұрыңыз, Руслан. Алтыншы жеңісіне жетті, құрметті көрермендер. Тамаша жеңіске жетті. Енді Сабыр Байзақ мырзаның сұрақтарына жауап береді қазір. Туралы енді қарсыласымызды айттық қой, енді сол туралы не айтсаңыз? Дэнни, my friend, рахмет, бауырым, бразы, ассалам алейкум. Альхамдулля. Тағы да Руслан сұрақ, Руслан мырза. Болашақта жоспар туралы айтсаңыз, қандай жоспарыңыз бар? Ең бірінші жоспар, иншалла, чемпион болу, белдікке боксасу. Бәрекелді достар, құтты болсын!
тағда бір қошеметтеріңіз Руслан Мырсатаев. Я құрметті көрермендер, Руслан Мырсатаев болашақта чемпиондық атаққа таласқысы келетін айтты. Әрине, ол үшін ұзақ жол жүріп өту керек, бірақ бүгінгі кездесуден кейін де Русланның рейтингі жақсара түсетіні күмәнсіз. Міне, жекпе-жектің шолуын назарларыңызға ұсынамыз. Руслан қарсыласына шынында да зор құрметпен қарайтынын аңғартты, бірақ бірінші раундтан бастап еркін соққыларға көшті. Негізі, менің ойымша Дэнни Уильямс бірінші раундта қарсыласының мүмкіндігін байқап алып қарсы шабуылға көшті көздеген секілді, бірақ шынында да Руслан әдігінен ақ еш жидырған жоқ, шаршатты. Ең бастысы шаршатты. Міне, осында жиі соққы арқылы Уильямсқа мүмкіндік берген жоқ. Уильямс өзі соққы жұмсайтын сәтінде білегінде еш шама қалмағанын түсінген секілді, тіпті үшінші төртінші раундтан бастап бұл боксшы шаршы алаңдағы көлеңкеге айналды десек қателеспейміз. Иә, шынында да уақыт дегенін істемей қоймайды. Көкірек алға сүйреп тұруы мүмкін, бірақ дене көнбесе қайтеміз. Толғамалы алабалта қолға алып топ бастадым өкіммен деп айтса болады Дэнни Уильямс. Кезінде дәурен сүрді, енді міне осылайша өзінен де жас талантты боксшыларға жол беруге мәжбүр. Кезінде, міне қараңыздар, осы жерде салқылап күші қалмағанын көріп тұрсыздар ғой. Міне маңдайдан қатты соққы тиді, ал бұл жерде енді міне еңсе көтере алмайтындай соққы.